Цифрландыру Қазақстанның озық ел атану жолындағы бірден бір мақсаты. Бәсекеге қабілетті болу үшін қоғамның барлық саласын цифрландыру маңызды міндет. Осы тұста руханияттың қазығына айналған кітапханаларды цифрландыруға басымдық беріле бастады. Атап айтар болсақ, облыс орталығында көкшелік оқырмандар үшін цифрлы Қазақстан жобасы аясында тұңғыш электрондық кітапхана қызмет көрсетеді. Жаңа технологиялар заманында электронды түрде ақпарат алмасу білім көкжиегін одан әрі кеңейте түсуге ықпал етері сөзсіз. 2018 жылы ашылған қалалық ақпараттық кітапханалар жүйесінің жаңа коворкинг орталығы халықтың білімге құштарлығын арттыруға септігін тигізуде. Нысан оқырмандарға қолайлы қызмет көрсету үшін қажетті гаджет құралдарымен жабдықталған. Инновациялық орындықтар кез келген телефонға қосылып, қажетті ақпарат алуға мүмкіндік береді. Осының барлығы тегін әрі жылдам интернеттің көмегімен жұмыс дейді. Бұл электронды кітапхана 2018 жылы қала әкімінің қатысуымен ашылған болатын. Қазіргі таңда электронды кітапханада 1000-дан астам кітап қоры бар. Жалпы қалалық ақпараттық кітапхана жүйесі осы Көкшетау қаласының халқымен, студенттермен, қоғаммен, жалпы кітапхана оқырмандарымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайды. Көптеген қоғамдық, мәдени, рухани іс-шаралар болып өтеді. Биылғы жылы осы біздің Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына орай, одан кейін Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына орай керемет іс-шаралар жоспарланып отыр. Сонымен қатар былтыр 2021 жылы өздеріңіз білесіздер, Қазақстанда балалар жылын қолдау жылы болып жарияланған болатын. Сол балалар жылының барысында көптеген іс-шаралар өтті. Соның бірі мысалға балалар жазушы Толымбек Абдраимовпен онлайн тікелей эфирлер, сұхбаттар болып өтті. Ертеңгі күні осы Ахмет Байтұрсыновқа байланысты бізде Бірлік шағын ауданында кітапханада Ахмет бұрышы, яғни Ахмет үйі ашылайын деп отыр. Мен өзім осы 2017 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетіне кітапханасы мамандығына оқуға түскен болатынмын. Осы 2021 жылы шілде айында дипломды қолға алып, осы электронды кітапханада өзімнің жұмысымды жалғастырдым. Онлайн жүйеде жұмыс істейтін арнайы бұрыштар да бар. Айта кетерлігі, бұл тұңғыш президенттің тапсырмасы бойынша рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асқан жобалардың бірі. 2000-ға жуық кітап цифрлық жүйеге көшірілген. Әр кітапты 1 минут ішінде телефонға жүктеп алуға болады. Электронды кітапхана қабырғасынан осы Ақмола облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша департаментімен бірлесе отырып, адалдық адамшылық бастауы атты клуб ашқан болатымыз. Ол клубтың негізгі мақсаты осы Көкшетау қаласының, Ақмола облысының жер-жеріндегі мектептермен, мекемелермен, колледждермен, қоғам қайраткерлерімен, студенттермен осы адалдық, парасаттылық, әділдік жайлы сұхбаттар өрбітіп, олардың осы жалпы сыбайлас жемқорлыққа қандай үлес қосуға болатындығы жанында бір үгіт насихаттар жүргізген болатымыз. Соның нәтижесінде өзім осы 100-ге тарта эфир, 200-ден астам сұхбат өткіздім. Оның барлығы жаңағы әлеуметтік желідегі парақшаларға жарияланған. Онымен тоқтап қалмай осы 2021 жылдан басын осы керемет бастадық. Біз 2021 жылдың 5 қарашасы күні өзім осы Көкшетау қаласындағы бір студенттердің кітапқа деген қызығушылығын арттыру үшін, қазақ тілінің қоғамдағы мәртебесін арттыру үшін, жалпы кітапхана мен оқырман арасына көпір орнату үшін осы Темірқазық атты әдеби мәдени ұйым ашқан болатынмын. Бұл ұйымның негізгі мақсаты да сол, яғни қазіргі таңда біздің әдебиетіміз, мәдениетіміз мына көркем әдебиет дейді ғой, көркем тіліміздің құнары әбден жаңағындай жоғалып, ояуын жоғалтып бара жатыр. Соны бір қалыпқа келтіру үшін осындай бір ұйым аштым. Рахымжан Отарбаев дейтін бір ақын жазушымыз былай айтады, яғни қазіргі таңда студент болсын жасқа осы 4 томдық Абай жолын оқытудың қажеті жоқ дейді. Неге? Себебі студенттің оны оқуға жаңағы қабілеті де, қарымы да, уақыты да жоқ дейді. Мен мысалға ол кісі бұл сөздерді бір бекерден-бекер айтпаған шығар, бір күйінгеннен айтты деп ой қортамын. Яғни осы сол бір кітап мәдениетінің осы біздің қоғамның арасындағы бір өшіп бара жатқанын қалыпқа келтіру үшін өзінің арнасына қайтадан сыйдыру үшін осындай ұйым ашты. Қазіргі таңда осы ұйымда Шоқан Уәлиханов атындағы университетте оқитын студенттер бар, ұйым мүшесі болып, 30-ға тарта ұйым мүшесі бар. Олардың барлығы жаңағы әртүрлі мамандықта оқитын студенттер. 2021 жылы электронды кітапхана жанынан Темірқазық әдеби-мәдени ұйымы ашылған. Мақсат өскелең ұрпақтың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру, әдеби-мәдени орта қалыптастыру. Ұйымға 40-тан аса студент қатысады. Түркістан облысы Ордабасы ауданы Жеңіс ауылының тұрғынымын. Осы Шоқан Уәлиханов университетінің 2-ші курс студентімін. Мамандығым қазақ тілі және әдебиет мұғалімі. Мен бұл ұйымда жастықтың оты әдеби кешінен бастап бармын және бұл Темірқазық ұйымы деп біз 2021 жылы 5 қарашада құрылған болатынбыз және бұл ұйымның басқа ұйымдардан ең басты айырмашылығы өзінің еркін форматында деп білемін. Осы арқылы көптеген студенттердің өзінің ойын ашық жеткізуі және өздерінің сөздерін сөз топтауы өте жақсы қалыптасады осы ұйым арқылы. Және де біз көптеген кітаптар оқытамыз және махаббат қызық мол жылдар атты кітап оқытып, содан жарыс ұйымдастырған болатынбыз және оның барысында бірінші орын иеленген студенттерге қомақты қаржылар және сыйақылар берілген болатын. Электронды кітаптарды интернетке қосылған кез келген компьютер не мобильді құрылғы арқылы қолдануға болады. Қажетті кітапты табу қолжетімді әрі оңай. Мәселен, электронды кітапханада электронды каталог және электронды қойма бар. Ол функцияларда қажетті кітапты іздеу жүйесі қарастырылған. Яғни керекті кітапты атауымен, авторымен немесе шығу мерзімімен тауып алуға болады. Электронды каталог электронды құжаттар көшірмесіне, электронды тапсырыс беруге немесе толық мәтінге қол жеткізуді қамтамасыз етеді. Осы ұйымға келгелі бері менде бір ай өтті. Наурыз айынан бастап осы Темірқазық әдеби ұйымына қосылдым. Темірқазық ұйымына қосылған себебім уақытымды бос өткізбеу мақсатында және де өзімді әдеби жағынан да басқа жағынан дамыту мақсатында қосылған болатынмын. Және де осы Темірқазық ұйымына қосылғалы бері біз бірнеше істер атқардық, қарттар үйіне, балалар үйіне бардық, көптеген поэзия кештері өткізілді. Осындай белсенді жұмыстарға етене араласып, мен өзім адамдармен қарым-қатынас жасауды үйренемін деген мақсатта қосылған болатынмын. Жалпы ұйымның мақсаты қазіргі кездегі Уәлиханов университетіндегі жастардың уақытын бос өткізбей, олардың уақытын пайдалы нәрсеге жұмсауға және де өздерін барлық салада дамытуға көмектеседі. Жалпы электронды кітапханадан оқырман өзіне қажетті дүниені тез табады. Ол үшін бұрынғыдай кітапханаларды аралаудың қажеті жоқ. Бар болғаны интернет көзінің қолжетімділігі жетіп жатыр. Осы арқылы кез келген бағыттағы кітапқа қол жеткіземіз. Сонымен қатар электронды кітапханадан кітаптардың, журналдар мен сөздіктердің электронды нұсқасын тегін жүктеп алуға болады. Бұл заман талабының бір бағыты.